Бақара сүресінде былай деп жазылған. Алла Тағала хикметі терең білімді қалаған құлына береді дейді. Ал кімде білім берілсе, оған көптеген игілік берілген болады. Бұны ақылы иелері ғана түсіне алады дейді. Міне енді бұны осы кішкента бір ғана аятпенен, осы бір ғана аятпенен мысалы бүкіл Құрандағы мағынасын түсіндіруге болады да. Яғни бұнда не айтылған? Міне, сонда деген әрбір адамға терең білім берілмейді. Қалаған құлына дейді. Қалаған құлына. Енді қалаған құлына дейін Алланың қалауына жетуге барлық адамдардың несібі тең деген. Оған біз Алланың қалауына кез келген, мысалы қазақ жете алады. Ол не? Қазақ өз атасы аты дәстүрінсе, Алланың қалаған құлығына айналады да. Міне, ата салт дәстүріне. Білім әрбір адамға беріледі, ол терең білім. Иә, терең бұны енді осын енді оны білуші не істейді? Бұны қазір тәпсірлегенде біз не істейміз? Мына бір аятқа қазір жабысып қалсақ, біз бұны түсінбейміз. Осыны қалайтын, бұл ешкімге тек қалағанына беріледі екен, маған берілмейді екен деп. Енді қара, ол үшін әр нәрсені жұбымен, парымен жараттым деген. Біздің қазақта былай айтады ғой, қырықтың бірі қыдыр дейді. Жоқ, тұра тұр енді. Өзі ғана айтылмаған ба? Жоқ, тұра тұр. Мұнда қазір бұл ол енді ол басқа ұғымға келеді да. Мына жерде мынандай. Мына жерде бұны қазір сендер бір нәрсені түсіну үшін дейді, сосын парамен жараттым деген. Яғни үш нәрседен мына сызықтық не бар? Начертательный геометрия деген ба? Мына енді көрініп тұр ғой. Начертательный геометрия деген бар. Мысалы, бір нәрсені көру үшін алдын, артын, оң жағын кәдімгі көресің де, сөйтіп ананың бейнесі шығады мінекей. Үш жағын көресің де, үш жағын сызасың көлеңкесін, сөйтіп қайтып неғылған кезде ананың өзінің бейнесі шығады. Сол сияқты мына Құранды сөйтіп үш аятпен түсінген дұрыс та бірі. Енді біз оның алдындағы аятты оқиық. Шайтан сендерді кедейлікпен қорқытады да арсыздықты әмір етеді. Ал Алла Тағала сендер өз қасынан жарылқаушы кеңшілікті уәде етеді. Алла аса кең толық білуші. Енді неге? Сен Алланың қалаған құлы болу үшін шайтанның кедейлікпен қорқытқанынан сен қарсы күресе білуің керек. Яғни, сен ананың аш қаласың, кедей болып қаласың, садақа берме дейді. Көрме, садақамен құрдым. Сен садақа беруші болуың керек. Мүмкін бе кедейлікпен? Сен кедейліктен қорықпай, қайта сен кедей болған сайын садақаны көп бер. Сонан шығасың. Міне, осылай сала. Сосын дейді, өз қасының жарылқауды кеңшілікті уәдет дейді. Кеңшілік деген не? Ол сенің жаныңа Алла Тағала түсінде, ананың түсінде аяндарды көрсетеді. Міне, терең білім деген жанға беріледі. Хикмет. Яғни сенің жаның түнде, мысалы, бүгінгі, ертеңгі 2-3 күнгі жұмысыңа алда тұрған мысалы бір жеті тағдырыңа жан ақпарат алып келеді. Енді сен мысалы бүгін жұмысқа шықтың ба? Саған жаманшылықты көрсетіп қойды ма? Сен ананың жаманшылықты сен бірден танисың, өйткені ол сенімде тұр, жанында жазылып тұр. Сосын сенде бір жақсылықты көрдің ба? Танисың. А, бүгінгі менің көретін жақсылығым мынау ғой дейтін да, міне білім деген сол, міне жанға өтеді. Егер сенің жаның танымайтын болса, онда ұғым қалыптаспайды. Міне Алланың кеңшілі деген сол міне. Әркім түс көре білу керек та. Осыны айтып тұр да. Сендер садақа беру арқылы түс көре аласың деп отыр. Алла Тағала сендер садақа беріп, шайтанның несінен кедейліктен неғылмайтын болсаңдар, садақа беріп, соны неғылатын болсаңдар, сендер осыны түс көруге жетесіңдер. Бірақ енді түс көру деп жазылып тұрған жоқ, бірақ негізі негізі сол ғой. Ал енді соны түс көру үшін мысалы сен Алланың нұрына түс көру үшін егер сен жалаңаш жүріп, сен қанша садақа беріп, сен түс көре алмайсың. Өйткені ол физикалық тағдат бағынады. Өйткені сен басың жабық болу керек, сен нең болады. Сен арам тамақ жеп жүріп, тағы түс көре алмайсың. Түсің бұзылады. Басқа нәрсені ұтты міне осы жерде бұдан осындай туындап отыр ғой енді бір аят. Енді бұдан кейінгі аятты оқиды, үшінші аятты. Алла жолында не берсеңдер немесе не нәзір атасаңдар күдіксіз Алла оны біледі дейді. Және залымдар үшін ешбір жәрдемші болмайды дейді. Міне бұнда не болып тұр? Сен залымдық қылма дейді. Яғни біз қазір ата дәстүріне зұлымдық, ғылымға залымдық неден шығады? Біз ғылымға қастандық жасайтын болсақ оның бәрі залымдық болады. Яғни ғылымсыз адам хайуан дейді. Біз хайуандықтан ада болуымыз керек. Қазір мысалы ғылымсыз біз латын таңбасын алып жатырмыз. Біз ғылымсыз үш тілмен неғып жатырмыз. Біз ғылымсыз қазір осы бүкіл саясатымыз, біздің өміріміздің бәрі онда ғылым жоқ. Өйткені неге? Адамдықтың қадірі сақталмайтын нәрседе ғылым болмайды. Бірақ глобализация деген бар. Иә. Бізде глобализацияға енбей болмайды. Ол глобализацияны ағылшын тілімен игеру керек. А, дұрыс. Енді қара енді. Былай қарайын. Егер де Құдай сені қаламайтын болса, мына осындай жағдай бар, мына біз келіп жатырмыз, осы кеше жақындағанда бір білімді осы жерден қыз Түркияға бардым дейді мен. Түркияға бардым дейді, мен ағылшын тілін жақсы сөйлейтінмін дейді. Неғып сөйтіп жүремін дейді, бір уақыттар дейді, бір осындай ағылшын кездесіп қалып өтті дейді, ана ұмытып қалдым дейді ағылшын тілін. Ана айта алмаймын дейді. Көрдің ба?
Мен айт, міне дедім, құлай саған қаламады ма? Сен 100 жерден тілді біле бер. Сосын енді тағы, біздің бұна ақымақтығымыз, ғылымсыздығымыз мынандай тұр. Біз барлық ағылшын тіл деген өлі тіл. Яғни ол мына құл темірлердің тілі. Ағылшын тілін кез келген аппаратқа салып, бүкіл несін жүктеп алуға болады да, сен аппарат арқылы мен кез келген ағылшын тілін мен неғыласында аударып аласың. Біз заман соған келе жатыр ғой. Міне глобализация деген сол. Біз ана оны адам өз жанына тоқмау керек. Оны біз бөлек ұстауымызға болады да, қалтамызда. Яғни ағылшын тілі жансыз тіл. Жансыз тіл. Онда жан жоқ. Ол саған сөйлеуді қажет етпейді адам арқылы. Жансыз тіл. Қазақтың тілі жанды тіл. Жанды тіл болғаннан кейін қазақтың қазір айтады да, біз қазақ тілінің бедел абырой болмайды дейді. Сол бедел абырой болмайтын себебі қазіргі біздің әкімдерімізден бастап мына философтарымыздың бәрі тілдерінде жал жоқ. Нұрлы жол, нұрлы жер дедің бе? Жан кетіп қалды. Жоқ онда. Жаны жоқ. Мысалы нұрлы жол деп аташ, жан жоқ. Себебі неге? Онда ұғым жоғалып кетті. Өйткені нұрлы жол Алланың ғана несінде. Ол метафизикалық тұрғыда болу керек. А сен оны қара жерге бейнеледің, жан жоқ. Көрдің бе? Сен енді зайырлы біз мемлекет дедің бе? Онда жан кетіп қалды мына сөзде. Осы қазір сөз біздің қазақтың сөзін жансыз сөйлетіп үйретіп жатыр да, қазақтың тілі қаяқтан бедел көтеріледі? Бедел ешқашан да көтерілмейді. Тілде жан болу керек. Енді тілде жан болу үшін қазіргі мысалы мені айтып жатқан, жазып жатқан нәрселердің көбісі мен енді соны халықтың мына қайғымас жүрін көрдім өз көзіммен. Оның растығына көзім жетті. Яғни менде ол бекіді. А, мынандай болады екен ау деп. А, енді сосын көп қазіргі айтып жатыр, мына сопы боламыз, анау боламыз, неше түрлі сайрап отыр ғой кәдімгі. Оттың басын өйту керек, әйелді былай сыйлау керек дейді, сосын бәрін айтылып жатыр, оның бәрі кітапта білім ғой. Бірақ ол әдемі сөйлейді, онда бірақ жан жоқ. Жан жоқ, жоқ шығып кетті, ол өйткен ол ана жас балдар, имамдар басын өткізбеген. А мен қазір жасым 60-қа келді, мен көбісін соның басынан өткіздім. Шәкәрімнің өміріне кемпірінің жоқ қуаты, ғылымнан жоқ суаты деген, мен неге деп сұрадым да, соны өз басымнан қазір өткізіп жүрмін да. Әйелден кемпір жасын, ғылым қалай жоғалып кетеді дегенді, енді қазір жүрегім ауырады. Қазір менің отбасымның берекетті бір қарап отсаң, бір тіпә-тіпә бір берекетті да, бірақ сол балаларымның ана болашаққа не ұмтылып жүрегім ауырады. Өйткені мен ана өмірге кіріп, олардың болашағын көріп отырмын, бірақ олар енді, ол әкем болашақты біліп жүр демейді. Әкем неге біздің бүгінгі өмірге қалыптаспайды дейді да. Неге ол әкеміз қуып кетті дейді да? Адасып кетті. Адасып кетті дейді. Бірақ мен енді олардың ертең олардың балдарына 100 жыл алдындағы 100 жыл 500 жылға мен соған несібе жинап жүр деп олар ешқашан да ойламайды деген. Мен көрдім осылай. Енді қазір мынау тағы бір мына жансыздық неден пайда болып жатыр? Қазір жаңадан кеше ана Омар Жәлел деп тұр. Аттың өзінде жан жоқ. Сен мысалы қазір әкең атын мен өзің атын тіркеп алсаң, жан кетіп қалады. Жан беру үшін оған екі қанам. Мен байтас десем, мен атама жан беріп тұрмын. Мен кескірл деп аталсам, мен ана жан беріп тұрмын. Онда жан бар. Ал мен атым өзін тоқ көрген, мен атымда әлі жан жоқ, есім емес. Өйткені мен тозақтықпын да әлі. Өйткені мен қаншама қателім алды өмірім тұрғы. Алла қанша ғұмыр жазды, соншалықты мен қателігім бар әлі алдым жасайтын. Мен оған, мен енді құдайсыз дейді, егер мен құдайдан сәл ғана бір шамалы не қылсам болды, ұйықтап кетсем, қалып кетсем болды, мені әбілсаң деп тұр, қателестіре қояды, дереу ғана, соң қателікті қылады. Сондықтан мұны осындай жағын біз қолдан жансыздандырып жатырмыз. Міне тектің көзін тексіздендіру, яғни жансыздандыру не болады. Енді соны жансыздарудың бізі, мына біз осы уақытқа дейін мына кириллица, мейлі ол қазақтың таңбасы болмай ақ қойсын, бірақ ңқ деген тұр ғой. Сол кириллицаның ішіндегі жаны ңқ 9 әріппен Алла тағала жан беріп қойған. Жан 9 түрлі. Сол 9 әріпте тұр жан. Сонымен біз қазақ тілінде жан бар, біз сол таңбаға жанымыз байланды, қанша уақыт өмір сүрдік, білімді алдық, кейін соған түкіріп латын тілінге ауыстырып жатырмыз, қысқартып. Міне жансыздандыру деген осы мінекей. Осының тілінің бәріне жансыз мінекей зұлымдық деген қылу деген осы біз өзімізге өзім. Енді бұның кейде не қылатын болсақ, осындай жағдайда мына қарап отсаң, мына осы Халиф Алтай аудармасында қарашы мінекей, 224-ші аят жоқ. Осы уақытқан бірде бір ғалым бірде бір не айтылған жоқ міне. Мына 220. Көрдің ғой? Мына жерді қара, 225. Бір аят жоқ қой. Бір аят жоқ осы неге? Ол аят не ол? Ол біздің берген антымыз, аманатымыз. Аманатымызды жоғалып қалған мына Құран хикмет деген осы міне. Ана осы Құран бізге баста Халиф Алтай аударып алып келген кезде баспасөзден ана алдырып тастады ма? Құдай.
бұл аманатын арылған халық мынаны оқысын, бірақ ана аманаты жоқ екенін білсін деген. Міне міне хикмет деген осы, Құдай білдіріп қойып отыр. Бір аят жоқ. Мінекі қарашы, міне хикмет деген осынан пайда болады. Мен хикметті мысалы күнделікті кездесем Құдайдың біліміне, бірақ оны айта алмайсың. Айта алмайды. Мысалы сенің де өзіңнен мен мысалы хикмет көріп жүрмін. Мысалы сенің өткен хикметті көрушіне әуел басын білу керек не нәрсенің, сосын бар бана ортасын білу керек, сосын соң кезде бүгінін көресің де, сосын бар оның немен аяқталатынын білесің де. Мысалы сенің осы ордаға келген басыңды білемін қандай, сен басында қалай болып келдің білемін де, сосын сен ортасында қандай едің оны халық біледі. Сенің қойған сұрауларыңнан, сенің әдет қылығыңнан, сенің неңнен сенің өмірің ортасы көрінеді. Енді бүгінгіңді көріп отырып мен іштей ырза боламын. Міне хикмет дегенде енді одан әрі қарай сенің қайда бара жатқаныңды мен болжай аламын енді. А мынау мында келе жатыр енді, яғни Құдайдың хикметі, яғни Құдай тағдырына мынандай жазып жатыр екен деп. Сені адам танисыз. Иә, адам танимын. Енді сенің отбасында ол хикмет пайда болды. Мен соны күтіп жүрдім. Ол не келінмен пайда болды, тамақпен пайда болды. Хикмет қой, саған тамақ ішкізбейді, ескертті. Әнекей қазір дәмін тартып көремін, егер жеуге келетін болса жеймін, а былай болса жайлап ренжітпей алып тастаймын. Ол енді осы дұрыс емес. Мен осы жағдай міне көрдім ба, мен басымнан өтті, мен бір рет неған нәрсеге қайтып қандай нәрсе болсын қайтып баспаймын. Өзі бала кезде маған айтқан ыза жерді баспайтын деп ат қояды екен да сырттан. Өзі сондай алла тағала менде сондай қабілет берген шығар. Егер де мен бір сүрінген жерге қайтып баспауға тырысамын да, бірақ кейде байқамай басасың оны, мүмкін емес оны бұл тіршілікте. Бірақ мен сол бір нәрсені егер ұландым ба, ол енді қайтып мен оған қолым созбаймын. Мінекей ол қалай да мен аштан қалай неған өлмеспін ғой, бірақ соны кеше енді мен осындай жағдайда неге барып қайттым, қызылордаға алып қайттым, ағамыздың есін беріп қарасаң енді халық дегенді көрсең қарық тамақ садақа берді ме? Иә, тамақ үшін өмір сүріп жатыр да. Міне тамақ олардың бар қызығы да шыжығы да, кім қандай дәмді тағам қояды, кім не қылады, сол үшін келіп жатыр да. Енді оның бір неге атын, біздің осы Құранның қадірін бірінші осы дін мазхабымыз төмендетті. Құранда қадір қалмапты қазір. Келген адамның бәрі жалаңбас келіп жатыр. Мен айтамын, сендер Құран оқитын жерге келдіңдер, тамақ ішуге келген жоқсыңдар, аш емессіңдер ғой деп солай айттым да. Енді артық сөз сонда да, өзім шақырып алып отырып ағам, сендер аш емессіңдер, сендер мына Құдайды мынадан қорқып Құранды сыйлап бас киіммен келсеңдер, өгіз соның өзі қолға жайғанды қабыл болар дедім да. Сендер тамақ ішуге келіп отырсыңдар да, бас жалаң бас келе салыңдар. Бұнда Құран сендерге ойындарыңа түскен жоқ, мына жерге Құран оқуға баратын деген. Енді ана молданы шақырыпты қасында, мына жерден мүсіран сопатындағы мешіттен келді дейді. Жас бала отыр, жас бала. Ол айтады, енді мен дейді қатым шығарамын да кетемін дейді да, асығып отыр. Енді бұл жерде сөже тұрып дау туды. О, біз ертең тағы басқа молда кетіп соған да ақша төлейміз ба деп мен тиіп тастадым. Ақша төлейміз. Енді сендерге біз қатымға ақша төледік қой дейді да. Енді сонда Құран қазір ақшаға айналып кеткен да, арзан ақшаға. Менің ғана ағам тиіп тастадым, айтып та дедім ондай ақшаны, оған да төле дедім, бірақ айтып та оныға. Енді ал енді қатым Құран оқы деп, сонда қатым Құран оқығанда төрт рет ықыласты оқыды да, үш сүрені қосты, жетеу қылды да, болды. Соныменен қатым Құран деп тұрып кетті, болды. Ол қатым Құран емес мінекей. Сонда халықтың алданып отқаны сөйесі, сонда ғана молдан әкеліп не жатыр, қатым Құран шығарылып жатқан жоқ деген сөз. Қатым Құран деген ол бұрынғы біздің кешегі кеңес үкіметінің кезінде де ана сондай үлкен кісілер молдалар алдыратын, оған арнаулы тамақ қойып 3-4 күн жататын, олар біреу Құрандың ортасын алады, біреу аяғын алады, сөйтіп барып соны оқитын, дауыстап оқып сөйтіп барып қатым Құран шығарып кетін. Енді ол заман шығар, бірақ қазіргі заманның өзінің қатым Құраны бар. Ол үш Ясин сүресімен оқылады. Ол қатым Құран бір Ясинменен сосын 6 сүре қосылып жетеуі оқылады. Бірақ ол қатым Құранды оқушы ол жеті ата аруағына жалған болу керек. Өйткені жалғанған болу керек. Өйткені мен қандай қатым Құран оқыны өз қайдан білемін? Жеті ата ол оған өзің аянмен ескертеді, уәдесін береді алла тағаламен. Оны аянмен ата бабаң келіп саған есін береді, батасын береді. Сосын егерде ол пайғамбардан бата алса, егерде Құран оқушы, онда тіптен абзал болады. Мысалы мен пайғамбарымыздан бата алдым. Сосын енді ол қатым Құран оқылатын жер ол таза болу керек. Ол жерде мысалы мына жерде дәретсіз адам бұл үйге кірмейді да, сырттан аласталып кіреді. Сосын мына жерде жұлдызбенен жердің жалғанып тұр. Сондай орындарда қатым Құран оқылатын болса, мейлі ол адам қандай не болсын, ана оқылған қатым Құраны ана есімдер сол ішіндегі жалғанады,
жүйеге. Сонан кейін ол адамға бірден хабар келеді. Осыны біз қазір қатын Құранның, Құран арқылы Құранның беделін арттырамыз деп арпалысып жатырмыз. Бірақ біздің кезінше осындай біздің мына масқабымыз бар, басқамызда тосып болып жатыр. Халықтың өзі соны не қылады? Қанша міне жылқы сой мейлі, сен тіптен ана молдаға машина бер, бәрі ешқандай не жоқ, ол сен бірің садақаң. Артық емес, бере бер. Оған ешқандай бірге берме деп айтуға болмайды. Бере бер садақаңды. Бірақ қатым Құранды қадірлеуіміз керек біз. Қатым Құран өзі белгілі бір орындарда шығарылу керек. Оны оқылатын адамның өзі ең болмағанда 50-ден асқан, өзі ата дәстүрін ұстанған, әр уақытпен өзі хабары бар, аян алатын, түскіретін адам болу керек та. Мындай. Ол кез келген мына молда арабтан оқып келді, мына Құранды жаттап алды, мынау деген бір керемет, жаңа қари екен деген оның бәрі әшейін жалған нәрсе. Онан сенің Құраның жетпейді. Алла кім арқылы? Алла сол өзінің жаңа айтып отыр, сүйген құлына. Кімге ақыл, хикметті білім берілсе, Алла қаласа, сол арқылы Құранды қарсы алады. Жақсы аға. Келесі тақырыпқа көшкім келіп отыр, жаңа түс туралы. Түс туралы жаңа деген айттыңыз ғой сіз. Пайғамбардан батасын алдым. Иә. Енді менде бір айтып кеткім келіп отыр бір түсімді. Ол енді бата ма, бата емес па берген енді білмеймін, бірақ деген мен 25 жасымда жазатын бар еді ғой, кино сценарий жазамын, соны деген Алматыға жібердім, не істерге білмей жүрдім да, оқуға түсем ба түспейм ба, үйдегілер айтады, қайда Алматыға барып оқуға түсесің, жүргеніңді оны түсе алмайсың, онда деген юг дейді жаңа білейін деген, мен батыстың адамымын, в общем не керек, бір түс көрдім, таудың етегінде отырмыз, туысқандарым толып отыр қасымда, жездем бар, ағаларым бар, бір уақытта таудың түбісінен Құран оқып бір араб түсіп келе жатыр да, араб киімі түсіп келді де, бәрін қолын жайып отырып батасын берді де тауға кетіп қалды. Ана Құранды оқып жатқанын түсініп отырмын. Бұл уақытта менің жаңағы нем жоқ қой енді деген дәретім жоқ, былай мүмкін іште имам болғанмен бірақ намаз оқымаймыз деген сияқты. Соны не білдіреді екен, жаңа қызығып кеттім да сіздің сөзіңізге. Тол енді мынау таудың етегі деген сол қазіргі осы өміріміз ғой. Ал енді анау Құран араб не болып деген түбі сонда қазақ халқына осы Құран арқылы мына енді арабтың үні ғой, бата беріп кеткен сияқты болды. Сол Құран арқылы бата берді деген саған сол енді соны жалған. Енді оны адам арқылы арабты бейнелеп тұр ғой, ол араб па ол қазақ па құдай біледі. Яғни саған Құранның үніне жалғану деген көбінесе мына тауға мен байланысты болады. Бірінші бес қуат. Мына Құранның бес қуаты таумен байланысты. Жолым ашылды, барып оқуға түсіп кеттім. Мінекей сол биікке шығу, яғни Құран, сен Құранның үні арқылы, осы Құран арқылы сен сол тауға көтерілесің деп отыр да, биік дәрежең өседі деген белгі ғой. Осындай бір философиялық, осындай сен түс көрген.